Ертіс өңірінде жыл басынан бері 2000-нан астам қылмыстық іс қаралса, оның 500-ге жуығы бітімгершілікпен аяқталған. Оған өңірдегі билер соты тәжірибесін кеңінен қолдану мен бітімгерлер институтының дамуы септігін тигізген. Бұл туралы Павлодарда өткен ғылыми тәжірибелік форумда айтылды. Аймақта заман талабына сай медиаторлар мектебін қалыптастыру ісі де оңтайлы жүзеге асып жатыр. Реформа аясында сот мекемелері мамандарының қолайлы жұмысын қамтамасыз етуге баса назар аударылған. Заман талабына сай медиация деп атағанның өзінде де ішкі дүниесі заңның табиғаты бітімгершілікке шақыру. Республика деңгейінде салыстырған кезде, былтырғы жылмен салыстырғанда, биылдың 10 айдың ішінде медиациямен біткен істердің саны 3,5 есеге өсіп отыр. Азаматтық тәртіппен 2,3%-ға өсіп отыр. Билер соты жазалап, қатаң өш алу, кек алу емес, оның ішінде ол масқаралайтын, ар ұждан ұялтатын, екінші жағынан жаңа сондай мәселелермен істер бітімгершілікпен шешіліп отырды, жаңа медиация. Соның өзі ар ұятын ұялтатын, жастардың өзін мысалы сыйлататын. Бұдан ары қандай ізгілік керек?